Жол активтері ұлттық сапа орталығының облысы филиалы журналистер арасында байқау өткізді. Конституция күні осы саланы зерттеп, мамандардың ой-пікірін зерделеген бір топ тілші марапатталды. Телеарна, радио, газет және ақпараттық сайтты үздік жарияланым жасаған қалам иелеріне арнайы диплом және ақшалай сый берілді. Соның бірі жаңалықтар бөлімінің редакторы Жансая Әбдікәрім. Әріптесім телеарна тілшілері арасында екінші орынды иеленді. Айта кетейік, жол активтері ұлттық сапа орталығының облыстық филиалы жол құрылысы мен жөндеулерін қарап, тексеріп, қорытынды жүргізеді. Биылғы жарты жылдықта түрлі нысанда 138 ақау анықталып, жартысы олқылықты жойды.